Қазір бір нәрсені байқа. Сен бір оймен өмір сүріп жүрсің. Ол ойды сен күнде айтпайсың, бірақ барлық шешім сол ойдың айналасында. Кейде біз өмірде емес, сол ойды қорғап жүргендей боламыз. Бізде бір нәрсе бар. Бір рет шешім қабылданса, одан кейін оны қайта қарау қиын. Себебі бізде қайта қарау әлсіздік сияқты қабылданады. Бір нәрсені бір рет түсінсек, сонымен тоқтап қаламыз. Сол ойды өзімізбен бірге алып жүреміз. Жағдай өзгерсе де, адамдар өзгерсе де. Өмірде тоқтап қалған адамдарды көресің. Олар жалқау емес, ақымақ та емес. Олар бір кезде қабылдаған шешімін қозғалмайтын шындыққа айналдырып қойған. Содан бері бәрін соған сай түсіндіреді. Нәтиже жоқ болса да, ішінде бір күмән бар болса да, себебі өзгерту қорқынышты. Қателестім деп мойындау әлсіздік сияқты сезіледі. Ал шын мәнінде әлсіздік жаңа ақпаратқа жалық болу. Адамның өсуі қашан баяулайды? Өзін толық түсіндім деп сенген сәтте, сол сәттен бастап ол тыңдамайды, сұрақ қоймайды, тек дәлел іздейді, өзін ақтау үшін. Америкалық психолог Адам Грант өзінің Think Again, қайта ойлау кітабында бір маңызды нәрсені айтады. Адамды алға жылжытатын нәрсе қайта ойлау екенін айтады. Бізде көбіне қателесу ұят сияқты. Ал шын мәнінде ұят жұмыс істемей тұрған нәрсені жұмыс істеп тұрғандай көрсету. Бізде көп адам бір бағытқа түсіп алады да, сол жолдан шықпайды. Мысалы, біреу қалаға көшіп келді, жақсы табыс үшін. Бастапқыда бәрі дұрыс көрінді. Жылдар өтті. Көңілде бос кеңістік пайда болды, бірақ ол кетпейді. Неге? Себебі бір кезде осы дұрыс деп таңдалған. Ал сол таңдауға қарсы шығу өзін тұрақсыз адамдай сездіреді. Шешімді өзгерту өзіңді жоғалту емес. Бұл өзінің жаңа нұсқанды қабылдау. Өткендегі таңдау сол кездегі санаңмен жасалды. Бүгінгі сана басқа. Өмір келісім шарт емес. Ол процесс. Процесс ішінде қайта қарау әлсіздік емес. Тағы бір таныс нәрсе бар. Біз сөйлескенде тыңдамаймыз, дәлелдейміз. Сұрақ қою үшін емес, жеңу үшін. Бізде көбіне пікірді қорғау мәдениеті бар. Кім дұрыс, кім қателескенін дәлелдеу. Сөйлескенде тыңдаудан бұрын жауап дайындаймыз. Мен қателесуім мүмкін деген ой, бұл әлсіздік емес, бұл даму есігі. Сенің басты жауың басқа адамдар емес. Сенің басты жауың өзіңнің ескі ойларың. Кейде алға жылжу үшін жаңа қадам емес, ескі ойды тастау керек. Ақылды болу бәрін білу емес. Ақылды болу қажет кезде ойыңды өзгерте алу. Сен қателесуге рұқсат бер. Сен қайта ойлануға рұқсат бер. Сен өсуге рұқсат бер. Бүгін сен бір ғана ойды өзгерт. Сол ой ертеңгі өміріңді өзгертеді. Бізді бір ой тоқтатады. Мен онсыз да бәрін білем. Мен дұрыс ойлаймын. Мен қателеспеймін. Бірақ ең қауіпті адам қателеспейтін адам емес, қателесіп тұрғанын мойындамайтын адам. Көп адам ойын өзгертуден қорқады. Себебі әлсіз көрінем деп ойлайды. Ал шындық, ойын өзгерте алатын адам, өсе алатын адам. Көп адам сөйлегенде үйрену үшін емес, жеңу үшін сөйлейді. Ал ақылды адам сұрақ қояды. Мысалы, келісім жоқ кезде, менікі дұрыс деудің орнына, сен неге олай ойлайсың деп сұра. Өз ойыңды қорғаушы болма. Өз ойыңды тексер. Өзіңнен сұра. Менің ойымның әлсіз жері қайда? Егер ой сынға шыдамаса, ол шындық емес. Сенің өміріңді өзгертетін бір сәт бар. Ол мен қайта ойлай алам деген сәт. Адамды тоқтататын нәрсе қорқыныш емес, жалқаулық емес, білімнің жоқтығы да емес. Адамды тоқтататын ой. Ескі ой, тексерілмеген ой. Мен онсыз да білем деген ой. Біз дәлел іздейміз. Қарсы тарапты емес, өзімізді ақтау үшін. Бірақ үйрену үшін жеңу керек емес, үйрену үшін тыңдау керек. Бүгін жаңа адам болу үшін бәрін бастау міндетті емес. Бір ғана ойды тастау жеткілікті. Қай ой сені артқа тартып жүр? Соны бүгін қайта ойла.